Оқыс оқиға. Павлодар облысында мұз жарылып балықшылар көлігі суға батып кетті. Оқиға Екібастұздың ГРЭС 2 станциясына қарасты су қоймасында болған. Бұл жерге турбиналарды суытуға пайдаланылатын жылы су жинақталады. Сондықтан аса қатты аяздарда болмаса көл тұтас қатпайды. Үш бірдей балықшы мінген Toyota Carina көлігі жағалаудан 50 метрде асқан кезде мұз ойылып суға бата бастайды. Жүргізуші мен жанында отырған балықшы бірден есікті ашып сыртқа шығып үлгереді. Артқы орында отырған 35 жасар жігіт көліктің ішінде кете барған. Бұл жердің суы аса лайлы болғандықтан сүңгуірлер мәйітті әлі тапқан жоқ. Көлік батқан жердің тереңдігі 5 метр. Су суық емес, 2 градус жылы. Сүңгуірлерге қосымша көмек жіберді облыстан. Балықшылар желдің бағытын ескермеген. Өйткені жел ыстық суды бұрып әкеліп, өткел аумағындағы мұзды ерітіп жіберген. Ол жерде мұздың қалыңдығы небары 5 сантиметр екен. Бұл су қоймасында балық аулауға рұқсат бар, бірақ балықшылар қауіпсіздік ережелерін сақтамаған.